Қайырлы күн, телеэфирде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Жадыра Жандарбек қызы. Бүгін Батыс Қазақстан облысы әкімдігінің ұйымдастыруымен шаһарымыздағы маңдайалды зауыттардың бірі Орал механикалық зауытында бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне арнап пресс-тур өткізілді. Мақсат – өлкеміздегі өндіріс орындарының дамуы және оның атқарған жұмыстарымен жіті танысу. Толығырақ алып зауыттың қызметімен толықтай танысып қайтқан тілші бейнематериалында. Урал механикалы зауыты жауапкешілігі шектеулі серіктестігі бүгінгі нарқ заманында нық бейінделген бәсекеге қабілетті. Тек сапаға ғана қызмет ететін еліміздегі маңдайалды кәсіп орындарының бірі. 1933 жылдан бастау алатын өндіріс ошағы ауыл шаруашылығы тракторларының қосалқы бөлшектерімен қоса құрылыс материалдарын пластикалық есік терезе, профлист, төсемтас, жиектаста шығаруда. Выплаты заработной платы установлены. Біздің кәсіпорында қызметкерлерге жалақы уақытылы беріліп тұрады. Ол біз үшін заң. Сондықтан да болар, біздегі жұмыс жасайтын 140 адамның арқасында шығарылатын өнімнің сапасы өте жоғары. Әрине, басқа да зауыттармен бәсекелестік бар. Алайда соған қарамастан, біздің кәсіпорын алдыңғы қатарда. Бізде жасалатын тракторларға арналған иінді білікті шет елдерге 90%-ға дейін экспорттаймыз. Әрине, аталмыш зауытта шығарылатын басты өнімдердің бірі ол тракторларға арналған иінді білік. Қазіргі таңда бұл өнім көршілес елдерде ғана емес, сондай-ақ шет елдерге де экспортталуда. Бұл тракторларға арналған иінді білік деп аталады. Осынау иінді білікті құрастырып жинау үшін 2-3 күннен астам уақыт жұмсалатын көрінеді. Алайда соған қарамастан Орал механикалық зауыты осынау қосалқы бөлшекті күніне 140 данасын шығаруға қауқарлы. Сондай-ақ Орал механикалық зауыты кеңес үкіметінен кейін өзінің брендік атауын қалдырған бірден-бір кәсіпорын болып саналады. Бәлкім соның арқасында оның өндірістік көлемі жыл сайын ұлғаюда. Саид Басар, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Енді қайыршыға да күн батты. Өлкемізде Батыс Қазақстан облысы ішкі істер департаменті мамырдың 13 мен 21 аралығында қайыршы жедел алдын алу іс-шарасын оздыруда. Қоғамдық орындарда қала тұрғындары мен қонақтарының мазасын алып, алақан жайып, пайда тапқан бұзақылар Қазақстан Республикасының құқықтық кодексінің 449 бабымен жазаға тартылатын болады. Сонда өзінің күнін зорға көріп жүрген жандардың жайы не болмақ? Бұл сұраққа жауапты біздің арна тілшілері білмек болды. Зер салсақ. Баршамызға да белгілі, 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне бірнеше өзгерістер енгізілген болатын. Солардың бірі адамның артынан қалмай, берекетін қашырып, өз қызметтерін ұсынған тұлғалар 5 айлық есептік көрсеткіште жазаланатын болады. Оларға балашу, қайыр сұрау немесе жыныстық қызмет көрсету сынды қызметтер кіреді. Рейдтік шараның 7 күн ішінде қоғамдық орындарда адамдарға тиіскен үшін 181 адам ұсталды. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 449 бабы 1 бөлім бойынша 170 әкімшілік өндіріс қозғалды. Соның ішінде 161 қайыршылық жеке тасымалдау қызметін ұсынған үшін 3 факті тіркелді. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 449 бабы 2 бөлімі бойынша 6 құқық бұзушылық анықталған болатын. Соның ішінде 4-еуі қайыршылық және 2-еуі нәсіпқұмарлық сипаттағы қызмет көрсетуді ұсынған үшін. Мысалға, Евгений Сергеев зейнетке шықпастан бұрын жолаушы тасымалымен айналысқан. Кейін өміріндегі кейбір қиыншылықтарға тап болып, қазіргі таңда осындай кейіпке душар болыпты. Кейіпкеріміздің айтуынша, ол ай сайын 11 мың теңге көлемінде ғана зейнетақы алатын көрінеді. Сондықтан да қайыр сұрауға мәжбүр. Менің жолдасым қатты ауырады, сондықтан да оған көптеген дәрілер қажет. Ал 11 мың теңгені қайда жеткізем? Сондықтан да қайыр сұрап отырамын. Күніне 1000-1200 теңгеде жиналады. Ал енді міне кеше маған 10 мың теңгеге айыппұл салды. Мен оны қайдан табам? Өзім шаққа жүрген адаммын. Зейнетақымды көтерінде бармаған жерім жоқ, бірақ та ешкім көмек қолын созар емес. У нас у каждого здесь по штрафу. Біз осынау шіркеу алдында көп жылдардан бері тұрамыз. Күн көру үшін қайыр сұраудан басқа амалымыз жоқ. Мені де, қасымдағы достарымды да полиция қызметкерлері алып кетіп, айыппұл салды. Тіпті 5 күн абақтыда жатқандар да бар. Бұл сұмдық, біз ол ақшаны қайдан табамыз? Айта кетейік, қайыршы жедел алдын алу іс-шарасы барысында 170 тұлғаға Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 449 бабы бойынша айыппұл салынып, қазіргі таңда оның бағамы 1 337 850 теңгені құраған. Енді бұл айыппұлдарды өндіруде түрлі шаралар орындалмақ. Саид Басар, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Кеше қаламыздың мәдениет және демалыс саябағында жақында дүние салған елімізбен қатар көршілес Ресей еліне кеңінен танымал әнші композитор Батырхан Шөкеновтің туған күніне арналған концерті кеш тұрғындар назарына ұсынылды. Шара аясында Батырхан Шөкеновтің шығармашылығындағы әндер шырқалып, толассыз жиналған халықты бірдей елітіп жіберді. Ақбота Болатқызы қатысты.
Облыстық өнер жұлдыздарының ұйымдастырумен өткен белгілі әнші Батырхан Шөкеновтың туған күніне арналған кешке жиналған қауымның қарасы толассыз. Алаңда әншінің көзі тірісіне өз тыңдармандарына қалдырған әндері толық орындалып, экраннан әншінің өмірі мен шығармашылығы жайлы деректі естеліктер, эксклюзивті сұхбаттар көрсетіліп, келушілерді үлкен толқынысқа бөлей білді. Өздеріңіз көріп отырсыздар, ауа-райға қарамай бәрі келіп қолдап жатыр. Мыңда бір рахмет айтамыз. Батырхан Шөкенов бір ғасырда бір туар үлкен өнерпаз азамат. Бұның есімі мәңгілік біздің жүрегімізге сақталады. Я, ауа-райының сан құбылуына қарамастан, Батырхан Шөкеновтің жүрегінен шығып, тымады елдерінің көгінде шырқалған әндерін тыңдауға келген қауым, кеш бойына әсем әндердің құшағында дербелді. Мәңгі өшпес әндерін бірге шырқады. Я поддерживаю такую, как бы... Өкінішке орай, біздің арамыздан белгілі әнші Батырхан Шөкеновтің кеткені еліміздегі барша жұртшылықтың қабырғасын қайыстырғаны рас. Батырхан Шөкенов елімізбен қатар Ресей еліне де танымал болатын. Шын таланттың орны ортайса да, оның әндері әр қазақ баласын жүрегінде. Батырханның шығармашылығы ғана емес, оның адами қасиеті тылсым құбылыс деп баға берген жастар да былайша пікірін білдірді. 9 мамырға қарай күні Батырхан ағамыз өмірден озған болатын. Бүгін соған орайластырып, туған күніне байланысты үлкен кеш өткізіп жатыр, сол кешке қатысып жатыр. Жалпы жастардың дені жақсы, лебі келіп жатыр барлығы да. Батырхандай үлкен әнші ағамызды әрқашан жүрегімізде сақтап, жүрегімізде сақтаймыз. Оралдың бір топ дарында дарынды адамдары орталықты саябақта үлкен концерт ұйымдастырып жатыр. Енді осы орайда облысымыздың барша жастары, барша белсенді жастары, барша тұрғындары өзінің келіп үлесін қосып жатыр. Енді мына халыққа негізі жастардың арасында отан әні деген әнімен өте беделді әнші болып табылады. Сонымен қатар солдат любви жүйлесінді әндермен жастар өте жақсы таниды бұл ағамызды. Енді халықтың арасында ұмытылмайды деген ойдамыз. Я, артында мәңгі жоқтар халқы барды. Ән әлемінің дарабозы Батырхан Шөкеновтің есімі осылайша ұлықтала берері сөзсіз. Ақбота Болатқызы, Дәурен Дүйсенбеев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында кикбоксинг каратэсінің біріншілігі болып өтті. Облыста бұл спорттың дамуы кешелдеу болғанымен қатысушылардың жеткен жетістіктері баршылық. Сайысқа 4 жасар бүлдіршіндерден бастап, жасөспірімдер арасына шыққан 230 спортшы қатысып сынға түсті. Таймастың спорттың осы түрімен шолданып жүргеніне 6 ай болыпты. Бірақ ол аз уақытта каратаның түрін жақсы меңгеріп, өзін-өзі қорғай алатын дәрежеге жеткен. Өзіне деген сенімділігіне қарап, болашақта жақсы дайындық болса, оның талай жеңіске жететініне күмән келтіре алмайсың. Мен бәрін жеңгім келеді, жарыста бірінші орын алғым келеді. Үйде тренировка жасаймын. Каратаға қатысқаныма 6 ай болды. Мен чемпион болам. Кикушин каратэсі 20-шы ғасырдың орта тұсында пайда болған. Масу Тацу, Оямады спортшының ойлап тапқан бұл ұрыс спортының түрі ережесінің қатаңдығымен және күрделілігімен өзгешеленеді. Ал біздің қаламызда кикушин каратэсінің үйірмесі бір жыл бұрын пайда болған. Үйірмеде 4 жастан бастап 400-дей спортшы дайындалады. Осындай аз уақыттың ішінде каратэшылар біраз асуды бағындырып үлгеріпті. Бір жылдың ішінде біз Астана қаласына бардық, Петропавл, Ақтөбе қалаларына барып, көптеген жүлделі орындарға ие болдық. Жақында Москва қаласына біздің бапкерлер құрамы барып келді. Ол жерде бір күміс пен бір қола медальді қанжығамызда ілдендік. 230-дай жас қатысқан жарыста ұйымдастырушылар кім мықтыны анықтап, үздігін республикалық додаға жолдады. Эльмира Рахмешова, Дәурен Дүйсенбеев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы, амандықпен көріскенше.